Қайырлы кеш, құрметті көпшілік, құрметті көрермендер, құрметті ауыл шаруашылығына жанашыр қауым. Бүгін жаңа бастаманы бастап отырмын. Яғни бұл теориялық сабақтар жалпы сіздерге қызық болады деген үміттемін, және пайдалы болады деген үмітім одан да зор. Егер де сұрақтарыңыз болатын болса, қысылмай комментарийге, яғни қалдырсаңыздар болады. Немесе осы видеоның астына мен номерімді қалдыратын боламын. Сол жерде мүмкіндік болатын болса, WhatsApp номеріме сұрақтарыңызды жолдасаңыздар болады. Қолдан келгенше жауап береміз. Жауап беруге тырысамын. Бұл теориялық сабақтардың маңызы өте зор деп ойлаймын. Өйткені теориясыз практиканың да сапасы төмен болуы мүмкін. Сол үшін бүгінгі тақырыбымды кішігірім сабақтан бастаймын. Ол жеміс ағаштарының қоректенуі және оларды қоректендіру, яғни тыңайту бағытында болады. Бұған бір кішігірім болады, және бұл біздің сериялы видеомыз болады. Келесі тақырыптарды қазір видеоның соңында айтатын боламын, қандай тақырыптарды түсіретінімді. Ал онда бастаймыз. Жеміс ағаштарының қоректенуі. Жалпы өсімдік ағаш, яғни мына жерде әдейі бөліп жаздым. Егер жалпы өсімдік деп алсам да болатын еді. Себебі кейбір кісілерге түсініксіз болып қалмақ. Яғни ағаштар жай деген сұрақ туындауы мүмкін. Сол үшін мен өсімдік пен ағаштар деп қоса жазғанды дұрыс көрдім, яғни түсініктірек болу үшін. Бірақ олардың қоректену жолы бірдей. Яғни олар екі жолмен қоректенеді. Өсімдіктер, яғни ағаштар, ол біріншісі жапырақ арқылы, одан кейін тамыр арқылы қоректенеді. Оған келесі слайдта көрсететін боламыз. Қарасаңыздар, мына жерде яғни фотосинтез құбылысына тоқтайтын боламыз. Яғни жапырақ арқылы қалай қоректенеді? Біз тамыр арқылы қоректенеді білеміз жалпы, қазір оған тоқталамыз. Бірінші жалпы жапырақ арқылы, яғни фотосинтез құбылымы, яғни процесі туралы кішігірім айтқанды жөн көріп отырмыз. Жапырақ арқылы қалай қоректенеді жалпы өсімдіктер? Ең жалпы негізгі алатын болсақ, өсімдік негізі жапырақ арқылы қоректенеді негізінен. Өйткені жапырақ арқылы қоректену арқылы жалпы өсімдіктер және ағаштарда құрылыс материал, яғни органикалық қалыптасады. Оған мысал ретінде қазір мына жерде қарап өтейік. Міне, яғни жапыраққа ең бірінші ауадағы, яғни көмірқышқыл газы, міне көмірқышқыл газы көрсетіп отқан. Көмірқышқыл газын сіңіру арқылы және ауадағы күн энергиясын, яғни күн энергиясын арқылы, және оған тамыр арқылы, міне су келу арқылы, яғни бұл қоректену жүреді. Яғни осы ауадағы көмірқышқыл газын сіңіру және күн энергиясын сіңіру және тамыр арқылы су сіңіру арқылы, мына жерде міне көмірқышқыл газы, су, және бұл жерде міндетті түрде энергия бар, күн энергиясы. Сол жерде мынандай С6H12O6 деген органикалық зат түзіледі. Бұл дегеніміз глюкоза деп айтамыз, яғни органикалық. Және ол жерде міндетті түрде оттегі бөлініп шығады, яғни оттегі бөліп шығарады. Яғни осы бөлінген органикалық зат, ол құрылыс материал деп айтамыз. Яғни осы жапырақтан түзілген материал, құрылыс материалы, яғни органикалық зат, ол тамырды үлкейтуге, тамырды қоректендіреді. Және де ол сабақты қоректендіреді. Яғни жоғарыдан төмен қарап жүреді бұл құбылыс. Яғни бұл қоректендіру. Бұл өте маңызды құбылыс саналады. Сол үшін де ағаштардың және өсімдіктердің жапырағын аман сақтау, оларды түрлі зиянкес аурулардан аман сақтау, және оларға күннің сәулесі түсуіне мүмкіндік жасау өте маңызды саналады екен. Егер олай болмайтын болса, біздің фотосинтез құбылымыз дұрыс жүрмейді, соның нәтижесінде біздің құрылыс материалымыз дұрыс дамымайды, және біздің өніміміз де төмен болып саналады екен. Ал одан кейінгі қоректену, ол міндетті түрде барлығымызға белгілі, ол тамыр арқылы. Бұл тамырдың құрылуына міндетті түрде жаңа біз айтқандай фотосинтез құбылымы және жапырақ арқылы қоректену арқылы түзіледі екен мұның өсуі, өнуі. Бұл жердегі тамыр қалай қоректенеді? Тамыр бізге міндетті түрде суды жеткізеді, одан кейін түрлі минералдық элементтер арқылы өсімдікті жоғары жағын қоректендіреді екен.
Бұл қоректенудің екі жолы. Сосын маңызды бір мәселеге тоқтап өтейік. Кезінде біз өзіміз агрохимиядан оқығанымыздай, егер оқығандарыңыз да бар шығар мүмкін, максимум минимум заңы деген бар. Оны егіншілік сабақтарында да өткен болатынбыз. Бұл жерде не үшін маңызды? Бұл өте маңызды. Бұл тақырып максимум минимум заң. Бұл негізгі заңдардың бірі саналады ауыл шаруашылығындағы. Неге десеңіз, өйткені максимум минимум заң. Минимум заңы деген бұл Лейбихтің бөшкесі деп айтылады. Мына жерде көрсетілген. Лейбихтің бөшкесі дейді. Бұл неміс ғалымы, неміс агрохимигі, ең алғашқы өсімдіктің минералдық қоректену туралы заңдылықты ғылымға енгізген кісі. Және бұл кісі осындай өзінің көптілік зерттеулерінің нәтижесінде осындай өзінің заңын ұсынған, яғни Лейбих бөшкесі деп аталады. Бұл мына жерде көздеріңіз жетіп отырса, бұны ортадағы суды өнімділік деп алатын болсақ, ортада тұрған. Мынау ағаш бөшкелер бар ғой, бәріміз көріп жүрміз, түрлі көп ағаштан тұратын былай. Соның әрқайсысын жеке элемент деп алатын болсақ, мына жерде мысал келтіргені мынау күкірт дейді, сульфур дейді, кальциум дейді, кальций, айрон дейді. Мысалы, бұл темір, магнезиум, магний, мына жерде бор дейді, мына жерде мырыш дейді. Яғни бүкіл элементтерді келтірсек болады бұл жерде. Яғни минимум заңы бойынша сізде қаншалықты басқа элементтер жетіп тұрса да, егер де бір өнімділігіне, яғни сол өсімдіктің, ағаштың биологиялық ерекшелігіне байланысты қажетті өнімділігіне әсер ететін минералдық элемент жетіспейтін болса, яғни ол жаңағындай бір ағашы төмендеу деген сөз. Ал төмендеу болған жерден басқа жерден қаншалықты сізден басқа элементтеріңіз көп болса да, мына жеріңіз бәрі сіздің, яғни суды ұстамайды, яғни сіздің өнімділігіңізді ұстамайды деген сөз. Сол үшін де сіз қанша жерде макроэлементтерді толық беріңіз. Мысалы үшін азотты жақсы беріңіз, немесе фосфорды жақсы беріңіз, немесе калийді жақсы беріңіз. Ал егер де сізден, мысалы үшін дейік, күкірт жетіспейтін болса, ол күкірт сіздің мына жеріңізде ойық болып тұрады, яғни сіздің өніміңізді түсіреді. Сол үшін де біздің негізгі мақсатымыз өсімдікке және ағашқа қажетті элементтердің, яғни маңызы бар элементтерді барынша дұрыс жетімді болуына жағдай жасау болып саналады екен. Одан кейін енді максимум заңына келетін болсақ, бұл зоолог Шельфорд деген ғалымның кезінде ғылымға енгізген нәрсесі. Бұл керісінше минимум заңына зоолог болған кісі 1913 жылы, қателеспесем, сол жылы ғылымға енгізген бұл заңдылықты. Мына жерде көріп отқандай, міне мына жерде шамамен температурамен көрсетілген. Мына жерде енді өсуі. Қарасаңыздар, мына жерде шамамен мысал ретінде келтірдік. Максимум заңы қысқаша былай. Минимум заңына қарама қарсы. Сізде керекті қажетті элементтер өсуіне жетпейтін болса, дұрыс өнбейтін сияқты, ол шамадан тыс артып кететін болса, онда ол да зиянды болып саналады, уытты болып саналады. Мысалы, сізде азот жетіспеуі, жетіспеуі өніміңізді төмендететін болса, сіздің азоттың шамадан тыс болуы топырақта, немесе тамадан тыс енгізіп жіберіңіз топыраққа, ол міндетті түрде оның күйреуіне, оның күйзеліске ұшырауына, немесе кей жағдайда, яғни жойылуына, яғни өзінің өсуін тоқтатуына, биологиялық дамуын тоқтатуына, яғни өлуіне алып келеді өсімдіктің. Бұл максимум минимум заңы деп аталады бұлар. Сол үшін де бізде бұл түсінікті болды, яғни өсімдік кейбір элемент жетіспесе де оның минимум заңы бойынша өніміміз дұрыс болмайтындығы, және максимум заңы бойынша оның шамадан тыс артық болуы да оның өнім дұрыс беруіне және жақсы дамуына кедергі болады. Енді мына жерде топырақ қышқылдылығына кішкене тоқталып өтетін болсақ, өте маңызды болып саналады. Біз міндетті түрде өзіміздің топырағымыздың қышқылдылығын білгеніміз дұрыс. Қышқылдылық дегеніміз не жалпы? Топырақ қышқылдылығы дегеніміз не? Қышқыл туралы білеміз. Қышқылдылық дегеніміз, яғни топырақ ертісіндегі сутегінің ерітіндісін айтады. Топырақ ертісіндегі сутегінің шамасын айтады, мөлшерін айтады. Оның шамасы көп болған сайын, немесе аз болған сайын топырақ қышқылдылығының мәні өзгере береді. Бұл жалпы түсінік, бірақ ол қатты жаттау шарт емес.
мына жерде көріп отырсыздар, міне 4,5-нан бастап, жалпы бұл 4,5-нан 3-тен бастап шамамен мысалы 14-ке дейін барады негізі жалпы шкала. Бірақ бізде бұл көп кездесе бермейді. Бізде көбінесе кездесетін 4,5 мен жалпы 8,5 9-ның арасында болып саналады. Мынау 4,5-дарымыз біздің бұл қышқылды топырақтар деп айтады бұны. Мына 5-те қышқылды болып саналады. Мына 5,5-да қышқылды болып саналады. Мынау күшті қышқылды деп айтады. Мынау әлсіз қышқылды деп айтады. 5,5-да қышқылды деп айтады. Негізгі біздің бейтарап ортамыз 6,5 мен 7-нің арасы саналады. Бұл ең оңтайлы, ең тиімді топырақ қышқылы саналады. Ал 7-тен жоғары бізге қышқылды болып санала береді. 7,5, мысалы 8-дің өзі күшті қышқылдыға жатады. 8-ден жоғары болып жатады көп жағдайда. Ал бұл не үшін маңызды дегенде, мына жерге келтіргенде қараңыз, азоттың өсімдікті, яғни ағаштардың өсімдік жақсы сіңіруі үшін ең тиімді бізге 6 мен 7-нің арасы екен. Керек десеңіз 7,5-ға, яғни 8-ге дейін жүреді дейік. Ал фосфордың жақсы сіңіруі үшін міне мына жерде көрсетілген ең әдемісі 6 мен 6,5 мен 7,5-ның арасы екен. Калий болатын болса 6,5 мен мысалы неде бар 6,5 мен 8-ге дейін одан жоғары. Күкіртті келетін болсақ 6 мен одан жоғары. Кальций болатын болса, яғни ол керісінше 7-ден және 7-ден шілтілі топырақтарды жақсы сіңіреді екен. Ал енді өте маңызды нәрсе, мысалы темірді алатын болсақ, егер темір сіздің топырағыңыз шілтілі болатын болса, 7-ден жоғары, 7,5, 8-ден жоғары болатын болса, ол сіздің өсімдігіңіз оны сіңіре алмайды екен өз бойына сіңіре алмайды. Ол қолжетімсіз болады. Егер сіз оны қанша жердің топыраққа тыңайтқыш ретінде енгізсеңіз де, өсімдік оны сіңіре алмайды. Өйткені топырақтың қышқылды ортасы оған мүмкіндік бермейді оны сіңіруге. Сол үшін де бұны не істейміз? Біз жапырақ арқылы қоректендіреміз. Сол үшін марганецте сол, мысалы бор өте маңызды элемент болып саналады бұлда. Бұлда қарасаңыз, бұлда міне көбінесе қышқыл топырақтарды жақсы сіңеді екен өсімдіктерге. Ал егер де бұл мысалы топырақ сілтіленген сайын, бұл тиімділік жоғалады. Яғни бұл жапырақ арқылы берген дұрыс. Одан кейін міне мыс болсын, мырыш болсын, бұл да жаңағыда осы микроэлементтерге ұқсайды. Яғни сілтілі топырақтарда бұл сіңірілуі қиын болады екен. Молибденге келетін болсақ, бұл керісінше бұл 7-тен бастап, одан жоғары топырақтары жақсы сіңіріледі екен. Бұл бізге өте қатты мән беретін жағдайымыз, және бұның енді топырақ қышқылын қалай анықтаймыз деген мәселеге келетін болсақ, оны түрлі әдістері бар. Бұл қатты қиын деп айта алмаймын. Оны көпшілігіміз үй жағдайында жасай аламыз. Белгілі бірақ кейде бір реактивтер керек болады. Оны алдағы уақытта мен тәжірибелік сабақта көрсететін, үйрететін боламын. Өйткені оны білмейтін болсақ, біз топырақ қышқылын біз өсімдікті дұрыс қоректендіре алмаймыз. Дұрыс өсімдікке дұрыс жағдай жасай алмайтын боламыз. Егер сосын мысалы қышқыл топырақтар болуы мүмкін. Оны біз қалай қышқылдығын бейтараптандырамыз? Оған біз әк енгіземіз деген сияқты. Ол үшін бірінші біз анықтап алуымыз керек. Ал менің жалпы көріп жүрген топырақ қышқылдылықтары осы Қазақстанда мен көрдім, 8-ден асаны көрдім. 8-де 2, яғни күшті сілтіленген топырақтарды көрдім. Қышқыл топырақтарды көрдім, бейтараптарын көрдім. Көбінесе мен көргенім 7-ден асатын топырақтар болды. Яғни бұл өте маңызды беретін мәселе екен. Алдағы уақытта осы қышқылдыққа қалай анықтаймыз? Егер де мысалы қышқыл болатын болса, оны қалай бейтараптандыра аламыз? Сілтілі болса, қайтып оны төменге түсіре аламыз деген мәселелерге тоқталып